Ол қазақтың қара өлеңінің қадірі болды. Молынан жазды, құйқылжыта жазды. Қадыраға қаламынан туған тақпақ бүлдіршіннің де тілінде болды. Қарасақал қарияның қырыл басқан үнінде де болды. Бұлбұл дауысты әншінің көмейінде де болды Қадыраға. Өйткені ол болу үшін жаралғам туған жердің жырауы деп өтті өмірден. Жампоз жырау болып, елінің барлық қадір қасиетін жырлап өтті. Жолы болған дұрыс қой адамды өмірде. Қателесіп жүріп, жақсы жол тауып кетеді болады. Жақсы жолмен кетіп бара жатып, лағып кетеді дейді. Ол енді тағдыр дейді. Біз осылай келдік әдебиетке. Көп нәрсені маған кітап берген рас. Не үшін жасырасың? Оны мен қайдан аламын? Қайдан алмайсың. Батыс Қазақстанда Жымпиты деген ауыл бар. Қадыраға сол аймақтың тумасы. Махамбет жырларымен рухтанған ақын шығармашылық ортаға ерте бастан бойлады. Алғаш қызметін Балдырған балалар журналынан бастады. Балаларды жанындай жақсы көрді ол. Өзінің балаға тән балаң көңілден туған жырлары оқушы әліппесіне талай енді. Ойнақы әзіл тілімен жағымсыз қасиеттерді әжуалап, кішкентайларды ізгілікке баулады. Асыл ардақты досым, құрдасым Қадыр, сен ешқашан өлмейсің. Сенің мәңгі жасайтын асыл жырларың сені арман биігіне қарай ұшырады да отырады. Тұманбай Молдағалиевке Қадыр Мырза әлі құрдас еді. Замандас, қаламдас, ойлас пікірлес мұңдас еді олар. Досының айтуынша, Қадыр ағаның өзінен 3 айлық үлкендігі бар еді. Құрдастар қалжыңдасқанда Қадыр аға ағалығын айтатын еді. Тұманбай аға інілік ілтипатын білдіріп, қауқылдасып құрмет тұтатын. Бүгін міне ағаны жоқтап іні қалды, ініні күңірентіп аға кетті. Мен де сенің сол ағалығыңды бір түрлі қуанып қабылдайтынмын. Сенің ақылың да, талантың да менікінен гөрі көп еді. Сондықтан да мен сенің ағалығыңды ардақ тұтатын едім. Қадыр аға терең пәлсапаға тұнған айтары мол кесек төлтумалар жазды. Шығармалары орыс, ағылшын, француз, болгар, венгр, фин тілдеріне тәржімаланды. Ақын бақыты деген осы шығар. Туған елді ақынын алақанға салып аялады. Біреулер оны классик ақын десе, тағы бірі поэзияның шаңжықпас пырағын абалады. Нұрлан Оразалин болса, қазақ әдебиетінің брендке айналған ақыны деді, заманауи тілге салып. Қадыр Мырзалы дейтін ұлттық брендке айналған жыр жарату жөнінен ой саптау, халыққа сөз айту жөнінен осындай бір брендтік биікке көтерілген тұлғасынан айырылып отыр. Тұғыры биік тұлға болатын Қадекең. Қазақ поэзиясында осы ғасырдың орта тұсынан өте бере келіп, соңғы 30 жылда тек қана өзіне тән өзгеше пішінін тапқан шын мәніндегі шынайы талант екеу болса, біреу болса өзі Қадыр Мырзалы. Қазіргі қазақ поэзиясын көп дауысты, қуатты оркестр десек, мұның құрамындағы Қадыр музыкасының қайталанбас өз үні, машығы мен мәнері бар. Қадыр лирикасының сыңғыры бөлек, сыры терең. Академик Зейнолла Қабдол. Сыңғыры бөлек, сыры терең Қадыр аға қаңтардың 5 күні 76-ға толған еді. Бұған дейін 2 рет жүрегі сыр беріп, инфарктке душар болды. Сонда да көңілде еді, жайдар еді. Алайда 3-ші рет талмас ұстаған алып жүрек шыдамат. Рухы биік Асқарбел азаматты бақилыққа алып кетті мәңгіге. Туы ақиқат, өлу ақиқат, қалғанның бәрі алдамшы деп еді сөз зергері. Ендеше ақиқатпен амандасуға кетті ол. Марқұммен қоштасу қаңтардың 25-і сейсенбі сағат 10-да Әуезов атындағы драма театрында өтеді. Бәрін тез болады деп кім күткен? Күндер өткен жұлдыз жауар түндіктен. Мырзалының үміт артқан өлгенші, 3 ұлынан жалғыз еркек кіндік мен. 100 демеймін, түсінеді жөндіққан. Жалғыз едім мен бір ірі сомдықтан. Жалғыз едім өспей қойған атадан. Жоғалуға қақым жоқты сондықтан. Қадыр Мырзалы.